Полигон балалар қоғамдық бірлестігі Невада Семей қозғалысының өкілдерімен бірлесіп, жеткіншектерге арналған шара ұйымдастырды. Бұл оқушылардың жазғы демалысын көңілді ұйымдастыру мақсатында қолға алынған. Шараға Семей ядролық сынақ полигонында жарылыстардан зардап шеккен отбасыларында тәрбиеленіп жатқан балалар шақырылған. Полигон балалар қоғамдық бірлестігі 1991 жылы құрылған. Бүгінде оның құрамында Семей ядролық сынақ полигонындағы жарылыстардан зардап шеккен отбасыларында тәрбиеленіп жатқан 150-дей жеткіншек бар. Қоғамдық ұйым жетім балалармен қатар күнкөрісі төмен жанұялардағы оқушыларды да қамтыған. Кезінде полигон, Семей полигоны жабылғаннан кейін Невада Семей қозғалысының қолдауымен осы полигон зардабын шеккен жанұяларға көмектесті. Сол жанұялардың балаларын жан жақты әлеуметтік сауықтыру мақсатында осы құрылған қор. Бұл халықаралық бала құқын қорғау конвенциясы негізінде құрылған. Шараға 70-ке жуық жеткіншек қатысты. Оларға саябақтағы аттракциондарға тегін билеттер берілді. Сондай-ақ ойындарға қатысып, концерт тамашалады. Ойыншықтар таратылып, тәттіден де дәм тәтті. Осы шара бізге қатты ұнап отыр. Каникулда осында тегін ойнауға болады екен. Жыл сайын біз шақырып тұрады. Тегін тамақтар береді, карусельдерге тегін отырғызады, тегін билеттер береді. Былтыр тағы да келген, біз жазғы демалысымызды жақсы өткізіп жатырмыз. Арнайы іс-шара өткізіп жатыр. Біз далада партия ойнатып, билет беріп, бізді қыдыртып, қуантып жатыр. Дәстүрлі шараға Семейден өзге Саржал, Абыралы, Ақбұлақ ауылдарындағы полигон зардабын шеккен отбасылардың балалары шақырылған. Бүгінгі ұйымдастырылып жатқан іс-шара бізге қатты ұнады. Бұл шараға үш жыл қатарынан балаларымызды әкеліп жатырмыз. Балалардың көңілін көтеріп, жазғы уақытта жақсы көңіл күй сыйлап жатыр. Жылда осындай мерекелер бола берсін деп тілейміз енді. Қоғамдық бірлестіктің негізгі қызметі мүмкіндігі шектеулі балаларға әлеуметтік медициналық көмек беруге бағытталған. Ұйымның тікелей атсалысуымен бүгінге дейін өңірімізден 500-дей жеткіншек Алматы қаласындағы түрлі сауықтыру және оңалту орталықтары мен мекемелерінде ем қабылдаған. Арыс Құмадваса, Гүлдана Серікқазиева, Мерей Жақманов, Семей телеарнасы.